мәдениетінің тереңдігін айқындауда археология ғылымы аз ғана уақыттың ішінде орасан жетістіктерге жетті. Көшпенділер өркениетіне қатысты тың жаңалықтар ашты. Арма ардақтағайын. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Біз бүгін көне заманның барлық құпиясын нақты деректермен нақтылайтын ғылымы туралы айтамыз. Алдымен кіріспе сюжетке кезек берейік. Үшінші алтын киімді адам археология саласына үлкен бет бұрса келген қазақ тарихының алтын қазынасы. Осы өңірдегі Бәйгетөбе облысынан табылған алтын киімді патшаның мүрдесі сақ мәдениетінің тым биікте болған. Ал бүгінгі көктүріктердің ұрпағы сақтардың заңды жалғасы екенін тағы бір мәрте дәлелдеді. 51 қабірден құралған шілікті қорғандары, оның ішінде сақ патшасының басынан бақайшағына дейін толық түрде табылған мүрдесі осыдан 3000 жыл бұрын көшпенділердің антропологиялық бет бейнесі қандай болғандығын көрсетіп берді. Десек те тарихшыны тамаша тарту болған шілікті қорымдарын көздің қарашығындай сақтау, мемлекет қамқорлығын алу, бұл өңірде аспан асты мұражайын жасау сынды басты мәселелер назардан шет қалып келеді дейді ескерткіш маңындағы ауыл тұрғындары. Ортамызға алғашқы кейіпкеріміз Шығыс Қазақстан өңірінен біздің бағдарламамыз үшін арнайы ат терлетіп келіп отырған қонағымыз шақырай, қарсы алыңыздар Айдын Егеубаев мырза. Бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз студиямызға, көрілетіңіз. Айдын мырза, енді алғашқы сауалды жалпы осы біздің еліміздегі археологиялық қазба жұмыстарының кейін қараусыз қалатындығына байланысты көтеріп жүрген мәселеңізден бастайық. Білуімізше сіз мәдениет және ақпарат министрлігінің ресми блогына мынау шілікті қорғанына байланысты үш хат жазыпсыз, иә? Осы хаттың да мазмұнымен таныстыра кетсеңіз бізді. Енді осы мәселе бойынша мен өз сол шілікті ауылының тумасы ретінде кішкентайымыздан сол жерде бала кезімізден ойнап өскеннен кейін үлкен ақсақалдарымыз айтатын, әй ана қорғандардың үстіне шықпаңдар, ол жерде зират жатыр деп бізге ескерткен. Содан уақыт келді, арада егемендік тәуелсіздік алдық. Сол жылдары 2000 жылдан бастап археологиялық қазба жұмыстар шіліктіде жүргізіле бастады. Сол жұмыстар жүргізілгеннен кейін 2003 жылы жаңа өздеріңізге белгілі алтын адамның сақ патшасының мүрдесін тауып археологтар зерттейміз деп сүйегін алып кетеді ол жерден. Оны ол ғылымға да керек болған шығар. Бірақ та біздің қазіргі қынжылатынымыз ол жердің жатқан жері қазір тілмен айтқанда малғұрау болып жатыр. Не қоршау жоқ, не бір ескерткіш. Осындай жылы осындай археолог қазба жұмыстары жүргізілді. Қазып зерттеген профессор Әбдеш Шашы Төлебаев деген бір қағазда жоқ жазылмаған. Ескерту де жоқ, ескерту де жоқ. Ол жер айтылады, болды, айтылған жоқ. Қанша аумақты алып жатыр ол жер? Шамамен алғанда. Ол жеріміз енді бір шілікті аңғары дейміз. Мына сол жағымыз шығыс жақ беті Сауыр Сайқан таулары, оңтүстік жақ беті Тарбағатай таулары, мына маңырақ таулар қоршап тұрған аумақ. Иә, Айдын мырза, енді айттыңыз ғой, қазір қараусыз қалды осы қорғанның орны деп, иә? Бұл жерде археологтар зерттеу жасады, бірақ одан кейінгі жағдай жергілікті тұрғындармен байланысты емес пе? Мысалы, осындай қараусыз қалуы немесе осы қорғандарға азаматтардың кіруі, қарауы, бір нәрсе іздеу деген сияқты мәселе. Жоқ, ол жағынан азаматтардың ешқандай оған жаңағы іздеу, ешқандай олардың ешқандай ол жерге араласқан жоқ. Жылда 2003 жылдан бері жылда экспедиция келеді, өздері қазып тастап кетеді, ол әдетке айналып кетті. Қазіргі біз ашық жатыр ғой бұл жерлер, иә? Жаңа қазылған күйінше жатыр, иә? Қазылған күйінше одан бері өз 11 үлкен қорғандар ашық шашық жатыр. Тек қана сол бір ақ қорған емес, ол жерде 51 үлкен қорған бар деп айтылды ғой жаңа. Соның 11-дегі қазылып жатыр. Оны мен талай жерде айтылып та жүр. Сонда біздің қынжылатынымыз біз тарихты өткеніміз білмесек бізде болашақ болжау мүмкін емес дейді. Біз осындай тарихымыздың үстіп жоғалып көз алдымызда жоғалып кете береді ме деп ойлаймыз. Түсінікті. Енді аталған мәселе бойынша жауап алу үшін студиямызға тағы да бір қонағымызды шақырайық. Қарсы алыңыздар, Әлкей Марғұлан атындағы археология институты Астана филиалының қызметкері, тарих ғылымдарының докторы, профессор Зинолла Самашев мырза бүгін біздің студиямызда. Қош келдіңіз, Зинолла мырза, студиямызға. Көрілетіңіз. Енді алғашқы сауалды алғашқы кейіпкеріміз көтерген мәселеден бастайық, иә? Жалпы осы археологиялық зерттеулер жасалғаннан кейінгі оның орнының қараусыз қалуы бұл заңды құбылыс па? Қалай бағалаймыз бұны? Жоқ, заңды емес. Сол қазылған жердің барлығы қайтадан қалпына келтіруге тиісті. Түгел. Бұл бір жағынан енді барлық 100%, 100% барлығын қайтадан қалпына келтірілу керек. Бірақ та ішіндегі ең жақсы дегені, сол көрікті деген ішінен осындай проблемалық материалдар шыққан ескерткіштер, олардың барлығы музейге айналдырылу керек. Қашан келтірілу, қашан?
Kança vaktin aralığında yüzüge asıru gerek? Şimdi bu kısa aytıp oturğu jaña kazılgan korgandar aşık-şaşık küyünçe kaldı dep. Onun barlığı ar türlü faktorlarga baylanıştı. Mısalı biz berel korumdarın aşkan kezde 90-98 yılı aştık, 99 yıldan bastıp osı aspan astındağı ülken muzey aşu gerektegi meselene koyu bastadık. Sondan kiyin barıp tırıp ol aşıldı. Bırak dağı osı jumıstar endi memleket tarafından koldau alganı menen sol jumıstardın barlığı bayau jüret. Yani aytayın degenim bul şilikti turalı meselege keletin bolsa бул дагы профессор Төлөбай башкандан кийин келеси сол жылдан баштап бул маселени ал киши кое баштаган министрдин алдында башка ведомстволарда бухаралык баспа куралдарында да осындай маселени кое баштаган соң бирок дагы ал шешилүү маселеси ар түрлүү осындай субъективдүү факторлор объективдүү факторлорго байланыштуу бирок тегинде узакка созулуп кетет осындай мәселе. Энди бир нәрсени аныктай кетейикчи. Негизи осы ашылган коргандарды күтүп устау, я аны калпына келтирүү деген сыякты мәселе, ул сиздердин өз тараптарыңыздан аткарылат мәселе ме, әлде жергиликти әкимчилик орындары аткаруу керек па бул мәселени? Энди жер жергиликти әкимчилик. Әкимчиликке карай. Рас. Ал энди казып жаткан мамандар, мамандар өзүнүн ишин иштеп керек. Сол калай казылганга дейин кандай жагдай болду, сондай калпына келтирүү керек. Бирок да аны иштеп үчүн каражат, мисалы, казууга берилген каражат эки эсе көп болуу керек. Көрдүңүз бе? Жакшы. Көп рахмат. Жергиликти бийликтин мүмкүнчүлүгү жок болгон. Себеби жергиликти бюджетте ал өзүнүн ар бир каяктан табыш түшөдү, аны каякка кетирүү, калай иштетүү баардыгы жазылган болот. Ал жергиликти аудандын деңгээлинде археология деген бөлүмдө жок, оган жергиликти бийликтер карамайт. Анын баары мына республика осы институт тарабынан берилет. Аныкталат. Ага, каражат маселесине байланыштуу, мисалы, биздеги бар маалыматтарга сүйөнөтүн болсок, 3 жылдын ичинде 600 миллионнан астам теңге бөлүнген экен, э? 50ге жок археологиялык эскерткичтерге зерттеп жүргүзүүгө байланыштуу маданий мура багдарламасынын негизинде бөлүнген. 2004-2011 жылдардын арасында маданий мура багдарламасы жүзөгө ашты. Казыр кезде бул иш-чара жалгасын тауып жатыр стратегиялык багдарламалардын жаңагы аяларында. Энди мына маданий мура бағдарламасынан кейінгі бір үлкен ауқымды осындай бағдарламаның бірі бұл мемлекеттік хатшы Тажиннің осы барлық мемлекеттік органдардың алдында жалпы елдің алдында осы ұлттық тарихымызды жандандыру жөніндегі осындай тапсырмасы болып отыр. Енді мына білім және ғылым министрлігі, мәдени және ақпарат министрлігі басқа да мына жергілікті атқарушы орган бәрі бірлесіп үлкен осындай бағдарламаның жобаларын қазір әзірлеу үстінде. Оған кірісіп кеттік деп айтсақ та болады. Енді мына шіліктіні алып қарасақ, шіліктерден жаңағы шынымен ақ өте бірегей сондай археологиялық артефактілер табылды. Бұл біздің еліміздің үлкен мақтанышына айналып келе жатыр. Қазірдің өзінде шетелде соны көрсетіп, біздің елдік болғаны, мемлекеттік болғанын бәрін дәлелдейтіндей осындай үлкен көрмелер ұйымдастырып, насихаттау жұмысы жүріп жатыр. Ал енді жаңағы қорғанды сақтау мәселесіне келіп, және тағы басқа мәселеге келсек, жаңа айдын ініміз өте дұрыс айтып отыр. Осындай жайттар өкінішке орай орын алған. Біздің археолог әріптестеріміз көпшілік жағдайда демесек те, бірақ арасында осындай жағдайлар болып жатады. Осы тұста сұрай кетейінші, мысалы, кез келген жаңа қазба жұмысына, зерттеу жұмысына бөлінетін белгілі бір көлемде қаржы бар, иә? Солай ғой. Сол қаржының жоспарлаған кезде жаңағы қазу жұмыстарына ғана бөліне ма, ол зерттеу жұмыстарына, әлде қайта қалпына келтіру жұмыстарына да қаржы қарастырыла ма? Сіз өте дұрыс сұрақ қойып отырсыз. Себебі мына жыл сайын бізде археология институты бізге осындай республикалық бюджеттен қаражат бөлу жөнінен олар өздерінің бюджеттік жаңағы нелерін ұсыныстарын береді. Сол өтінімдерде барлық қаражат қарастырылған. Мәселен, мен Берел жөнінен айтып кетер едім. Самашев мырза осында отырған белгілі ғалым Берел қорғандарын қазды. Бұл біздің қазақ тарихындағы үлкен бір сенсациялық сондай ашылу деп айту керек. Қазір біз ол жерде қорық музей құрдық бірнеше жыл бұрын. Қазір кезде сол жердегі объекттер жасап, сол жерде экскурсияны келетін қызметкер келушілерді қабылдауға барлық жағдайлар жасап жатырмыз.
Енді екінші кезеңде қазір біз ол жерде жаңағы қорғанды музейлендіру жобасын әзірлеп, жақын арада біз өзіміз презентация жасап, өзім министрлікте ол қалай болады. Сол жерде біз мына Қытай еліндегі Қытай императорларының қорғандарын қалай музейлендіру әдісі соған ұқсатып, сондай жобаны әзірлеп жатырмыз. Жақсы. Осы қыста жаңа сізді де әңгіме айтып кетейік. Жаңағы Берел қорғандарына байланысты, иә? Берелде 100-ден аста объектілер бар. Солардың ішінде енді көрікті, содан кейін өте құнды заттар шыққан 10 шақты қорғандар бар, обалар бар. Сол 10 шақты обаның енді бір-екеуі қазірден бастап, келесі жылдан бастап жаңа айтып кетті ғой, базеке. Ақырындап келе жатыр. Туристік инфраструктура қалыптасу керек. Табиғат Алтайдың ана жерде өте тамаша. Туристер ол енді бұл қазірдің өзінде келіп жатыр. Жанында үлкен санаториялар бар. Соған қысы жаз адамдар келіп жатыр. Содан халықаралық әлгі аңшылар қоғамының жүргізілетін шаралар бар. Археологиялық туризм ғой енді. Негізгі археологиялық ғылыми туризм деп айтуға болады. Жалпы археологияның тағы бір мақсаты осы қазақ жерін мекендеген ежелгі өркениеттермен таныстыру, иә? Біздің тарихымызға тереңірек нақты археологиялық деректермен бір көз салу, иә? Енді білеміз, мысалы Есіктен бастап арқада, шығыста, жаңа Шіліктіде алтын адамдар жиі табылып жатыр. Бұл нені көрсетеді? Нақтырақ айтқанда ерте темір дәуірі дейді, біздің ерамызға дейінгі бірінші мыңжылдықта осы өңірде жалпы осы қазақ даласын мекендеген халықтардың өте озық мәдениетінің болғандығы, сол үлкен мемлекеттілігінің болғандығы, содан кейін технологиялық тұрғыдан алғанда әлемдегі басқа халықтардан, көрші халықтардан кемшілік жоқ, солармен теңдес үлкен технологиялық даму деңгейіне жеткен халықтар тұрған. Осыны көрсетеді. Осы туралды енді бұл Шіліктіден табылған алтын адамның аты. Ол кімге патша болды? Ол аймағында неше адам болды? Осыны сіздер зерттеп жатсыздар ма? Берелдегі жаңа қолбасшы дедіңіздер, жаңа әйелімен көмілген 10 жыл кісі болды. Ол кісінің аты анықталды ма? Жаңағы әйелінің аты кім болды? Олар аман сол күйінде табылды. Сол тақырыпты сіздер қандай ғылыми зерттеу жүргіздіңіздер? Біз археологиялық мүмкіндіктер бар ма? Мысалы енді ашылды. Біз тарихымызды білгіміз келсе, біз елдігіміздің сонау ғасырдан басталғанын білгіміз келсе, біз сонаудан қандай мемлекетті кім елді кім басқарды? Оның өзірі кім болды, оның кеңесшісі кім болды, сіздер осы жағын анықтай алдыңыздар ма? Бүгінгі қазіргі мынау біздің сіздермен бас қосып отырған мәселеміз өздеріңізге белгілі, осы үстіміздегі айдың 5-6 осы маусым айында ведомство аралық мемлекеттік хатшы Тәжиннің бастауымен осы тарихшыларда бір үлкен серпіліс болды. Оның негізгі мақсаты осы біздің қазақ халқының ертедегі этногенезімен және оның антропологиялық тұрғыда біз қандай дәрежеде мемлекет болдық. Яғни қазақ қандығына дейінгі 15-ші ғасырға дейінгі кезеңінде аралығындағы қазақтың ертеден келе жатқан көне, яғни өзінің жеке арнайы тұрғыдағы өзінің далалық, қалалық мәдениетінің болғандығын біз дүниежүзіне яғни паш етуіміз керек. Міне сол үшін қазіргі археологиялық қазбалар біз үшін керек. Енді осы археологиялық қазбалар міне 2004 жылдан мәдени мұра негізінде қолға алынды. Яғни бұнда бірнеше кезеңдер тұрды. 2004 жылдан 2007 жылға дейінгі мәдени мұраның бірінші кезеңін қамтыды. Ал енді 2007 жылдан 2019 жылдар аралығына дейінгі мәдени мұраның екінші бейімделу кезеңі болды. 2012 жылдар аралығына дейін үшінші кезеңінде мәдени мұраның бұл экономикалық тұрақтылық жағдайында дами бастағанда. Енді мысалы біз айтып жатырмыз. Қазір осы археологиялық қазбаның негізінде біздің мынау 5 алтын адамның табылуы бұл дүниежүзілік сенсация, бұл ғылыми жаңалық. Енді нақты сұрақ қойылып отыр, иә, 5 алтын адам табылды. Бірақ соларға байланысты тарихи жаңағы ескерткіштер, ол жер оқиғалар осылар неге анықталмай жатыр деген нақты сұрақ қойылды. Анықталмай жатқаны тек қана бір ғана енді осы табылған қазба байлықтарымызға бір ғана археологтар маман ретінде емес, пәнаралық, сала аралық ғылыми байланыс болу керек. Тарихшылардың өз ішінде көне, ерте, орта кезеңдерді, жаңа кезеңді яғни зерттейтін ғалымдар бар. Міне археолог ғалымдар мен тарихшы ғалымдар, этнология саласындағы жүрген ғалымдар сала аралық ғылыми байланыс болып, сол жөнді енді
үлкен бір ғылыми алмақта кітаптар. Рахмет. Осы сізді. Аха, сіздің не пікіріңізді білейік. Жаңа шілікті деңгейіңіз айтты ғой. Мынау неге жазылмай жатыр, қандай патшайым оның аты жөн. Ол енді біздің қазақ тарихы үшін өте қиын нәрсе. Себебі ана Қытайдың 5000 жылдық жазба тарихы бар. Бәрі тасқа жазылған олардікі. Ал енді біздің ондай жазба деректеріміз жоқ қой. Мына түркі дәуірінен ғана басталады ғой. Сондықтан да бұл өте қиын нәрсе. Сосын жаңа алдындағы бір мәселе, барлық ғылымның жұмысы көбі қаржыға тіреледі ғой. Осы жерде міне жаңа шіліктіден келгеніміз өте жақсы мәселе көтеріп отыр ғой. Мына сол жерден шыққан кәсіпкерлерді тартса, меценат ретінде сол жаңағы археологиялық ескерткіштерді қорғаудың, мұражайлар жасаудың, археоэтнографиялық мұражайлар жасауға солар тартса да бір әжептәуір бір көмегі тие ме деген ой бар енді. Жақсы, көп көп рахмет. Осы тұста әңгімемізге тұздық болсын. Тағы бір арнайы әзірленген бейнематериалымыз бар. Назарымызды экранға орайық. Бабадан қалған әрбір ескерткіш ерекше ыстық. Бір сүйем тастың қадірі қымбат. Өткенімізге үңіліп тарихымызды түгендеуде 2004 жылы қолға алынған мәдени мұра бағдарламасы осы саладағы біршама олқылықтың орнын толтырған еді. Елімізде алғаш рет тарихи ескерткіштерге тізімдеу өткізіліп, 218 республикалық 11777 жергілікті нысандар тізімге ілінді. Қазақстан территориясында 40 археологиялық зерттеу жүргізіліп, соның ішінде Шілікті Бәйгетөбе обасынан табылып, ел жұртты елең еткізген ең алғашқы сақ патшаларының қорымы археология саласында осы жылдар табылған ең үлкен олжалардың бірі. Бозоқ қаласында кесенелер орны тарихтан қарлық жабғу астанасы ретінде таныс қойлық отырар Жаркент қалашығы. Оғыз патшасы резиденциясы, Ақыртас кешеніне жүргізген бірегей зерттеулер өшкенімді тірілтіп өткенімізге үңілуге үйретті. Түркістандағы Яссауи кесенесі де ЮНЕСКО көлемінде алғаш рет әлемде мойындалды. Осы тұста студиямызға археолог Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті түркология және Алтайтану институтының ғылыми қызметкері докторант Жантегін Қаржаубайұлын қосып алайық. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз студиямызға. Көрілетіңіз. Жантегін мырза, жайғасыңыз. Енді бүгінгі сөз аралып отыр. Сіздің өзіңіздің докторант ретінде айналысатын салаңыз. Менің қай кезеңді қамтиды? Қай? Менің докторант ретінде айналысатын салам орта ғасыр археологиясы және соның ішінде Моңғолиядағы көне түркі ескерткіштері болып саналады. Қазақстан аумағындағы археологиялық зерттеу жұмыстарына қатысып көрген шығарсыз, иә? Қатыстым онда. Қай қорымдар, қай қорғандар бойынша мысалы? Соның ішінде мына Астана жақында тұрған Бозоқ қаласындағы қазбаға қатыстым және Зейнолла ағамыздың жаңа берел қазбаларына да қатыстым. Енді Бозоқ туралы айтылып қалды ғой. Бозоқтың ерекшелігі туралы да аз кем ақпарат бере кетіңіз. Өзіңіздің енді докторант ізденуші ретіндегі нендей жаңалықтармен қуантады осы археологиялық зерттеу жұмыстары? Бозоқтың ерекшелігі жаңағы бұл жаңағы көбінде Астана қаласының жасын ұлғайтуына өте бір ерекшелігі бар. Бұнда үлкен деп айту келмейді, бірақ енді белгілі бір дәрежеде қоныс қала болғанын дәлелдеп отыр Бозоқтың планына қарай қараған кезімізде. Одан көптеген жаңағы қала екенін дәлелдейтін қыштар шықты, кірпіштер шықты және жерлеу орындар шықты, сол орта ғасырға сай келетін. Осы әңгімеге түрткі болып отырған жиналыста негізгі көтерілген тағы да бір мәселе, ол тарихи ескерткіштеріміздің шет мемлекеттерге кетіп қалуы, иә? Осыған байланысты енді қандай шаралар қолға алынуы мүмкін және нақтылап өтсек, мысалы, қазір қандай тарихи ескерткіштеріміз қандай мемлекеттерде мемлекеттердің қолында? Базарбай мырза. Енді біз кезінде Ресей империясының құрамында болдық, одан кейін Советтер одағының құрамында болдық. Сол кездерде бір жаңағы аумақ болғаннан кейін, мәдени аумақ, экономикалық аумақ болғаннан кейін, бұл жерде жаңағы Ресей археологтары еркін қазба жұмыстарын жасаған болатын. Көп дүниелер табылды, көп заттар қазір Ресей жаңағы музейлерінде сақтаулы тұр. Оның тізбелері де бар. Енді мәселен, сол Париждің өзіндегі әлемге әйгілі Лувр музейінде соның Азия залында Қожа Ахмет Яссауи кесенесінен кезінде ұрланып кеткен екі алтын шырақты өз көзімен көрдім. Бірақ ол жерде жазылып тұр: Ашық Қазақстан, Түркістан, Қожа Ахмет Яссауи, темуриттер дәуірі деп жазылып қойған. Бірақ енді қайсы бір мемлекет өзінің
қарамағында алынған тарихи мұраларды басқа бір мемлекетке, яғни бізге олай бере салмайтыны түсінікті ғой. Бұл жерде қандай да бір келісім шарт деген сияқты мәселе ме, әлде көшірмесін алу деген сияқты? Мына құнды жазба деректердің біз парсы, иран, араб көшірмелерін алдық қой. Сол сияқты тәсіл ме бұл? Әрине, бұл өте күрделі мәселе деп айтып кету керек. Мысалы, мына ЮНЕСКО-ның арнайы конвенциясы бар. Осы заңсыз алынған құндылықтарды сол шыққан жеріне қайтару жөнінде. Мен осы конвенцияның 40 жылдығына байланысты ЮНЕСКО-де болған, Парижде болған конференцияны қатыстым. Сол жерде 40 жыл болған екен, ол конвенция осы уақытқа дейін оны жаңағы жүзеге асырудың механизмдері жоқ екендігін, осы уақытқа дейін ол конвенцияның әлі жұмыс істемейтіндігі жөнінде әңгіме айтылды сол жерде. Біз енді осы бірге жаңағы артефактілерді елге қайтару мәселесі шешілмеген жағдайда олардың көшірмесін жасау мәселесін ойластыруымыз керек. Тек қана совет заманында емес, мына тәуелсіздік жылдарының өзінде талай археологиялық жәдігерлеріміз кетіп қалды ғой. Мысалы мына Қарағанды университетінің ғалымдары айтады, мына Геннадий Борисович Зданович деген белгілі археолог бар ғой, кәдімгі арқайында шыққан. Сол Ресейге кетерінде университеттен орталық солтүстік Қазақстанға байланысты табылған 25 000 жәдігерлерімізді алып кеткен көрінеді. Соның бәрі қазір Ресейдің мәдени мұрасын байытып отыр деген сөз. Сондықтан да мына Жәкен Таймағанбет деген ғалым айтады, мына бір орыс археологы, Жәкеңнің білетін шығар, мен ұмытып қалдым, ЮНЕСКО-де бір слайд көрсетіп, біздің табылған, Қазақстанда табылған жәдігерлерді ресейдікі деп көрсететін әрекетке барған екен. Ана Қазақстанның археологы келіп өткеннен кейін слайдтарды көрсетпей қойыпты. Міне осындай да жоғары оқу орындарының ректорлары, ғылыми мекемелер, мына ғалымдар мысалы басқа мемлекеттер кетер кезде сақ болған дұрыс. Міне Қазақстанның мұраларын, мәдени мұраларын шетелге алып кетуіне тыйым салған дұрыс. Жалпы археологиялық құндылықтар бұл мемлекеттің меншігі саналады ғой. Мысалы археологтар, ғалымдар сыртқа шыққан кезде бұл тексерілмейді ме? Мысалы кедендік тексеру рәсімінен өтеді деген сияқты мәселе бірміз ба? Енді өте құрағы тексерілінеді. Мысалы көрмеге апару немене деген сияқты. Ал енді жай адамдар дипломатиялық мүмкін бір каналдарменен кейбір ұсақ түйек заттар, мысалы ана сандыққа салатын, қалтаға салып алып кететін заттар болып қалуы мүмкін. Енді бұл енді жаңағы кедендік қызметкерлердің бір кемшіліктерінің нәтижесінде өтіп кетуі мүмкін. Сондықтан да жаңағы кеденде жұмыс істейтін қызметкерлерді арнаулы дайындықпенен археолог ғалымдар басқалар сол дәріс беріп көрсетіп осындай шараларды жүргізу керек. Ғылым білім министрі осыны бірден бір қолға алу керек деп ойлаймын. Бүгін біздің студиямызда Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі ғылым комитет төрағасының орынбасары отыр, Амандық Төлешов мырза. Енді шын айтқанда министрлік, біздің ғылым және білім министрлігі немесе ғылым комитеті бұл бағытта жұмыс істемей жатыр деп айту қиын. Ол жұмыстың біз басын министрлік елбасы өзінің халыққа жолдауын айтқаннан кейін бастап ақ кеткенбіз. Мінекей бүгінде осы маусым айында 9 біздің тарихшы археологтар, тарихшылар және архив те жұмыс істейтін қызметкерлер шетелге жүріп кетті. Қазір сол шетелде жұмыс істеп жатыр. Музейде, жаңағы басқа қорларда, басқа жерлерде, библиотекаларда, кітапханаларда жұмыс істеп жатыр. Екіншіден басқа да жұмыстар, мысалы үшін базалық оқулықтар жазу тарих жөніндегі. Қазіргі замандағы, өткен замандағы тарих оқулықтарын жазу, ол да жұмыс басталып кетті. Үлкен бағдарламаны бастап іске кірісіп істеп жатырмыз. Енді биылдың өзінде, мысалы үшін археология жұмыста, маған жаңа Байтынаевтың айтуы бойынша, енді мен өзімді 20-30-ға таман экспедиция бүкіл аймақ бойынша, Қазақстан бойынша жұмыс істеп жатыр. Енді бір сауал қоя кетейінші, мына осы жиында айтылған негізгі мәселе жас деңгейіндегі балалардың ерекшеліктеріне сай жаңағы оқулықтардың жазылуы. Бірақ енді білеміз, иә, тарих әртүрлі күрделі кезеңдерді қамтиды. Онда әртүрлі оқиғалар болады, сатқындықтар болады, басқасы болады. Бұл оқиғалардың ғылыми ортада ашылғаны дұрыс, бірақ мектеп оқулығына негізінен патриотизмді үгіттейтін, отан сүйге бағыттайтын тұсы алынатын шығар, иә, назарға. Бүкіл үлкен жұмыстың өзінің басталып отқан негізі
Biz mineki 20 yıl boyum tävelsiz Qazaqstanı qurup, bira jetistirge jettik. Әлеуметтік экономикалық жағдайымыз жақсарып қалды. Енді өзіміздің тарихқа да қайтып басқа көзбен қарап, шыншыл көзбен қарап, өзіміздің тарихымызды дұрыстап жазу міндетіміз. Не сондықтан осында үлкен мәселе міндеттер қойып отыр. Енді жаңағы тарихта да, соғысын оқулықтарды болсын, қайсын болсын, сол тұрғыда шыншылдық тұрғыда негіздеп тұрып жазады деп мен де сенемін. Мектепте оқитын балаларға өзінің тілінде жазылады. Ал енді жаңағы университеттерде жоғарғы оқу орындайтын оқитындарға басқа тілде жазылады. Мен айтар едім. Мен қазіргі Тәуелсіз Қазақстанның мемлекет тарихи институтында қызмет жасаймын. Міне осы біздің қолымыздан осы жазылған нау ғылым академиясы Ыбырай Алтынсарин атындағы осы ғылым академиясынан Қазақстан тарихына байланысты бірнеше кітаптарға сын пікір жазу біздің қолымызға келіп түсті. Тікелей менің де қолыма келіп түсті. Сонда менің қайран қалғаным оның дайындағандар мынадай ғылым докторлары, бірнеше ғылым докторлары менің әріптестерім. Мысалы, қарағандылық, тағы басқа жақтар дегендей. Ал кітаптың ішіне мазмұнына келсеңіз, ана жерді ашып, бірден жаба салуға болады. Сіздің қолыңызға түскен кітап бұл оқулық ретінде басылатын кітап па? Мектепке. Ұсынысқа берілген кітап па? Ұсынысқа берілген. Шығаруға бола ма, осыны жоқ па? Оның бағдарламасы да келіп түсті маған. Сонда анадай кітапты, бағдарламаны, оның кітаптың бағдарламасы бірінші дұрыс болу керек. Егер бағдарлама дұрыс дайындалмаса, оның кітабы да дұрыс қолжазбасы дайындалмайды. Міне, күні бүгінге дейін қайтадан қайталаушылық, яғни орысшадан қазақшаға аудару. Сол орысшада не тұр, соны қазақша кітаптарға бере салу. Міне сондықтан біздің қазіргі біздегі патриотизмнің де дұрыс орынға қойылмауы, дұрыс оқулықтың жоқтығы. Ол оқулықтың жоқтығына отырған ғылым комитеті дұрыс басшылық. Мемлекет тарих институты оқулық жазбай ма? Сіздер оқулық жазбайсыздар ма? Сіздер тек қана тексеріп беру, иә? Біздер пікір береміз, бірақ басшылық жасаймыз. Соның ішінде енді бізді қазір қосып жатыр. Мектеп оқулықтарын жазатын мектептің тәжірибелі мұғалімдерімен араласып біз қазір қолға алып жатырмыз. Рахмет. Амандық болсын. Енді жаңағы оқулықтар айтып жатсыз ғой енді. Оқулықтан әрине мынау осыған дейін жақсысы болды, жаманы болды. Оны жазу барысын сіздер қайда қарадыңыздар? Иә, жазу барысының қалай өтетінін енді маман болсаңыз, тарихшы болсаңыз, тем более жаңағы экспертиза бәріне қатысып жүр, сараптамаға қатысып жүрсеңіз бәріңіз білуіңіз керек. Кітапты жазуды әрине әркімнің құқы бар. Жазам деген адам кітапты жазады, солай ғой? Әрине. Енді тарихта да сол сияқты болып кетті. Мысалы үшін тарихқа мүмкін жаңағы нағыз тарихшы мамандар жазбаған шығар. Оған біз ондай болған шығар. Ғылымда сауда болмау керек. Бірақ оның өзінің жүйесі бар ғой, сараптамадан өткізу, өту деген. Мысалы үшін тарих жаңағы мемлекеттік тарих институты. Басқа да тарих институттары. Солар арқылы жазылған кітаптардың бәрі сараптамадан өтеді. Жаңағы Алтынсарин атындағы академия соның бәрін ұйымдастырады. Оның барлығы осындай нақты сараптамадан өтіп барып, содан кейін жаңағы халыққа берілу керек. Ғылым комитетіне айтпақшым, мына есіктегі жағдай қазір бүтін халықты алаңдатып жатыр. Оны біз өте үлкен ескерткіш деп табылды деп оны қоршап пәленбай жаңағы жұмыстардың бәрін шара қылдық. А қазір жергілікті әкімдер оны халыққа таратып беріп адамдар не қылып қапты. Соған мен бір жауап таба алмадым. Кім оны шұғылданады, не қарайды? Бұл енді бүтін халықтың, бүтін түркі халқының ескерткіші. Әрине. Есік жөнінен бұл. Аха, Базарбай мырза. Жаңағы есік қорық мұражайын біз ашуын аштық. Бірақ жаңағы сіз айтып отырған кейбір жайттар ол бұл мұражай ашылмастан бұрын орын алған дүниелер. Бізде жергілікті атқарушы орган көпшілік жағдайда жаңағы патриотизмнің жоқтығынан деп айтуға да болады. Жерді үлестіріп жан жаққа сіз айтқандай жаңағы бұны бизнеске айналдырып оның жаңағы тарихи мәдени жаңағы құндылығы бар ма жоқ па, оларды онша бұл мәселе ойландырмайтын сияқты. Міне соның бірі бұл есік қорық мұражайының қазір директор шырылдап әкімдікке шығып жатыр, басқа жерге шығып жатыр. Бірақ кезінде сатылып кеткен жеке меншікке берілген жерлерді қайтару оңайға түспей отыр. Бірақ түптеп келгенде заң бар, ол заң орындалуға тиісті.
Biz ол жағынан соңына дейін барамыз деп айтуға болады. Жақсы, көп рахмет. Мына археология және оқулық мәселесіне қайта кеп тіреліп отырмыз ғой. Мына археологтар жәдігерлер тауып береді, мерзімін анықтап береді, бірақ ол жаңа қандай патша, оның әйелі ме, күйеуі ме, тағы басқаларды айта алмайды. Жаңа айттық, жазба дерек жоқ бізде мың жылдарға созылатын. Бірақ жол бол, ол шежіре көрінеді. Этнограф ғалымдарымыз айтады, шежіре дейді. Мысалы мына 6-шы сыныптың оқулығының авторы Сәрсекей Бауыржан деген. Өте қиналады жазғанда айтады. Яғни адам аттары жоқ дейді. Ана Тамирис пен Еділ патшаға ғана мысалы қазақ тарихына қатысты. Қалғанын бәрін қайдан аламыз? Егер жаза берсек жаңағы археолог деректерге сүйеніп, онда бір молалар тарих болып кетеді. Сондықтан да тарих ғылым мен археология ғылымының этнография саласын тағы басқаларды үйлестіру керек. Сол арқылы ғана жаңағы нәтижелерге шіліктірген деген ой. Бірақ генеалогиялық шежірені нақты тарихи дерек ретінде назарға алуға бола ма? Жантеке мырза айтыңызшы. Өйткені мұнда енді аңыз оқиғалар болуы мүмкін деген сияқты бір басқа жол жоқ бар ғой. Нақты мысалы ежелгі дәуірдегі ескерткіштерді содан шыққан бейіт қорғандарда шыққан адамдарды сүйектерді шежіремен қуу өте қиын. Олар да жаңағы генетикалық жолмен ғана өте бір ерекше бір лабораториялық терең зерттеу арқылы нақты таппаса да болжаммен шығаруға болады. Ал енді аңыз әпсенелермен болжап шығару ол мүмкін емес нәрсе. Енді осы тақырыпта менде бір ұсыныс бар. Бұл жаңағы шілікті де айта береді дейсіңдер ғой. Бірақ жаңағы есіктен болсын жаңағы олардың тарихи деректері Қытайда 5000 жылға жазба дерек бар делінді. Бірақ Қытайдың императоры мен парсы халқының патшалысы менен ол біздің ортамызда тығыз байланыс ол заманда болды. Мысалы археологтар сондай бір ізденісте болса жаңағы тарихи деректерді сол жақтан іздеп бір байланыстыруға болады. Осы ізденіске байланысты студиямызға келесі қонағымызды шақырайық. Қытайға осындай жаңағы құнды деректерді іздеуге баратын ғалымдар тобының бір мүшесі, ұлттық мұрағаттың қызметкері Оларбек Дәлейұлын қарсы алыңыздар. Енді айтымызда атап өтіп отырған оқиға жағдайға байланысты пікіріңізді білейікші. Бұл жөнінде айтатын болсақ, жаңа Қытайдың өзінің жазба тарихы жаңа 5000 жылдан асады. Кәдімгі тасқа басылған тарих. Ал одан берірек қозғайтын болсақ, мынау Шиян деген қаласы бар. Бұл Шиян қаласының тарихы өте ұзақ, Қытайдың ондаған хандықтарының астанасы болған, бұрынғы жаңан қаласы мынау. Біз мынау кинолардан тарихтан оқитын. Сол ежелгі Жібек жолын алып қарайтын болсақ, жаңа Жібек жолы сол жаңаннан басталады. Жаңаннан Римге дейін. Енді сол кездегі патшалардың билік құрған жарлықтары бойынша әрбір сауда керуендері, барғаннан қайтқанға дейінгі сапарында жол бойы кездескен оқиғалардан, жол бойы көрген, білген, басып өткен қалалар туралы бір арна естелік алып отырған. Ол естеліктері қазір сол жаңан мұрағатында, сосын Пекиндегі Гугуң патша сарайы мұрағатында бәрі сақтаулы. Мысалы, мен айтып тұрған бұл бір мысал. Енді жаңағы мынау Қытай қорғаны салынған дәуірден бастап күні кешеге дейін мынау біздің мына орыс империя жаңағы орыс патшалығы мен Қытай патшалығының шекара бөлісуі мына қазіргі Алтай іле Тарбағатай арғы беттегі қазақтардың қалып қою тарихына дейінгі әрбір жаңағы патшалардың екі елшілерінің бір бірімен кездесуі әрқайсысы хатқа түсіп отырған бұл туралы көптеген деректер табуға болады. Оларбек мырза, енді білуімше сіз осы алдымызда сапарда Қытайдың Алты қаласына барып дерек жинайды екенсіз. Сіздер қанша уақытқа бара жатсыздар? Біз 25 күнге. Біздің енді бұл сапарымыз алғашқы қадам деп айтуға болады. Қай жерінде нелер жатыр? Бір барлау сипатында ғой. Бұл жерде менің айтарым, мынау қазақ көшпенді болғандықтан қазақтың дүниетанымын осы Евразия аймағында біз қалай зерттеуіміз керек дегенде бағандан бері мен айтып жатырмын, сала аралық ғылыми байланыста болуымыз керек. Ол не дегенім? Яғни біз көшпенді болғандықтан мынау Ресей халықтарының ішіндегі қазақтар, қазақ диаспорасы бар. Олар қалай кетіп қалды? Яғни Ресей мен Қазақстан шекарасының отырықшы болған, немесе көшпенді болған қазақ халқының сол аралықта екі мемлекеттің арасында біз ғылыми байланыс орнатып, соның негізінде зерттеуіміз керек. Содан кейінгі жаңағы біздің ежелгі қазақ халқының тарихы мынау ғұндар кезеңін, яғни біз оны қайдан іздейміз? Яғни біз оны Қытай деректерінің негізінде, соның жазба деректерінен сіздер іздеуге бара жатсыздар. Міне сала аралық байланыс деген осы болады. Яғни бір екі мемлекеттің ғана негізінде емес, яғни біздің шекаралас аймағымыздағы халықтармен бірге зерттеу керек. Сонда ғана байланыс болады. Енді бұл жерде мен бір нәрсе айта кетейін. Мынау жақындағы жаңа мемлекет
bizim elbasımızın tapsırması жаңағы мемлекеттік хатшының мынау жаңа тарихты жаңғырту жөнінде қолға алған несі бір өте бір ауқымды жұмыс бұл мәдени мұрадан кейінгі. Сол арқылы нақты жұмысты жаңа қолға алып шығатын болсақ, біздің мынау кеңес үкіметі кезінде жазылған тарихымыздың басы ары қарақ болады онда. Біздің қазақтың тарихы, көшпелілердің тарихы Қытайдан арыға кетеді. Өйткені Қытайдың жаңа жалғашқы жазу енді пайда болып жатқан дәуірде ғұндар деген өркениет әлде қайда қалыптасқан, алып империяға айналған. Енді мен бұлерде бір шағым мысал келтіре кетейін. Сол Қытайда бір басылып шыққан жаңа ежелгі ғұндар несіне қатысты бір тарихи кітапты ақтарып отырсам, ішінде бір мынандай бір абзацтарды көзім шалды да, былай айтады. Осы өткен айда немесе өткен аптада келесі осы кеше дейді да, ғұндардың жаңа жүздеген мыңдаған сарбаздары келіп, біздің ауылымызды шауып, 700 адамды қырып кетті. 2000 қойды бірден айдап кетті деп айтылады. Қарап көрсеңіз бұның өзі қандай үлкен тарих, сол кезде адам санына дейін жазылып тұр. Жаңа ғұндардың дәуірінің өзі. Сіздің алғашқы қадам дегеніңізге байланысты мен кішкентай сұрақ болып қалды. Енді біз мәдени мұра аясында талай жыл бұл мәселе Шығыстану институты тарапынан зерттеулер жүргізілді. Сонда сіз сол зерттеулермен таныссыз ба? Или жаңадан ашып Американы ашуға бара жатырсыз ба? Сол сұрақты айтыңызшы маған. Әрбір ғалым жаңадан бастай бере ме, деймін мен. Сіз айтып тұрсыз ғой, жаңа Шығыстану институты біраз мені алып келді деп. Мен енді жалпылай таныспын енді, әрқайсысы бір келген әрбір материалмен таныспын деп айтуға болмайды. Сіз Селинаға бармай, тыңға бармай бірден не зерттелді, қандай деректер табылды, әрі қарап не іздеу керек деген сияқты. Иә, ол туралы біздің өзіміздің айқын бағдарламаларымыз бар. Жаңағы менің негізгі мақсатым сол Жібек жолына қатысты нелер зерттеу. Өйткені ол Қытайдың тарихы енді бірде өзі екіге бөлінеді бұл мұрағаты. Біреу құпия. Біреу ашық тарих. Ол құпия мұрағатына бізді кіргізе қою екі талай. Мына Қытайдың өте мықты ғалымдары сол құпия тарих негізіне сүйене отырып, бүкіл ұлттық мемлекеттік идеологияны жасап отыр. Осы күнге дейін жасап та келді. Ал біз енді қолымыздан келгенше жұмыс істеуге тырысамыз. Енді жаңа сіз айтқан Шығыстану институтының ғалымдары ол енді тереңдеп бара жатыр меніңше. Өйткені Шин хандығы, Қытайдың Шин империясы, Абылай ханмен алысқан, ортада жазысқан хаттар бұл жөнінде біраз материалдарды әкелді, біраз жұмыстарды әкелді. Жаңағы менің бұл бірінші қадам деп отырғаным мынау жақында ашылған жиналыстан кейінгі басталып жатқан деп осыны меңзеп отырмын. Мен өзім мынау 2007 жылда студенттік кезінен бастап оңтүстік Қазақстан археологиялық экспедициясының құрамында қызмет атқарып келемін. Бізде бір жақсы дүние бар. Мынау университет жақсы дүниеміз біздің мынау қазір өздеріңіз айтсаңыз Қазақстанда 5-ке тарта алтын адам табылған. Бұл деген үлкен көрсеткіш. Яғни қараңыз, есіктен табылған алтын адам 31 мамыр күні Үржардан табылды. Мысалы Үржардан табылған әйел, сақ әйелінің қанқа бейнесін әлі реконструкция жасамады. Себебі неге? Маман жоқ, антрополог ғалым жоқ. Тек Оразақ Смағұлов. Бізде ғылымда, археология ғылымында антрополог маман жетіспейді. Бірінші осы мәселе қарасақ. Екіншіден бізде зерттейтін болсақ, тағы маман жетіспейді, ол тас дәуірінің маманы жетіспейді. Себебі біздің бүкіл құнды ескерткішіміз бар, жердің астына кетті, оны білмейміз. Бізде енді қалған мәселе түрік кезеңі, орта ғасыр кезеңі және қазіргі замандар. Енді археология ғылымында жаңа шіліктен басталды ғой. Қорғандардың барлығы несіз қалады, қоршаусыз қалады дейді. Жоқ, негізі олай емес. Мысалы, Отырар қаласында біз 2008 жылы моншасын реконструкциясын жасап жатырық. Сосын Әмір Темірдің резидент орталығын не істеп жатырық. Бұда тек археологтар міндеті біз ашып беру керек. Ал ары қарай алып кететін әкімшіліктің өзі міндеті. Біз береміз әкімшілікке, біз отчет тапсырамыз. Мысалы, археология институтына. Сонда біз әкімшілікке де келісім көтереміз. Міне, біз қаздық, осыны ары қарай сіздер енді алып кетсеңіздер. Ал бір әкімдер болады, барған өзінде де саған қарамайды, өзің қаза беріңдерші дейді. Ұлттық сана болу керек, тарих. Мынау менің жерім тарихы дегенге ондай болмайды. Жақсы, тек тарих. Жақсы, рахмет. Мынау археология мәселесі қазір кейін кезде өте көп көтеріле бастады. Одан басқа бұның екінші бір жағы қалыптаса бастады. Қазір әлгі қара археология дегендер мына Қазақстанның территориясында әлгі аздап бой көтеріп, содан ең қауіпті дүние. Өйткені көрінген жерде қазба жұмыстарын жай адамдар келіп қазып алып, әлгі заттарды алып сату деген сияқты бүлдіру мәселесі әрбір жақтан шығып жатыр.
содан кейін алтын көмбездер магазиндер пайда болды. Содан кейін алып жаңа айтқан әлгі үржардағы алтын адам, бәленбай жердегі алтын адам дегенде, сол археологтардың өздері кейбір кезде әлгі осындай дақпыртабай келіп бірден етіп соларға ой салама бірден осы мәселе. Сондықтан да әлгі көп алтын адам бәленбай деген мәселені бұлай ғылыми тұрғыдан баға беріп, оны дұрыс ана терминологияның дефинициясын дұрыстап түсіндіру керек осы жерде. Жақсы, көп рахмет. Қазба жұмыстар дегенде бізде тек археологтар мен жаңағы тарихшыларға айналысу сияқты бір не қалыптасқан өзі біздің мына елде. Дамыған елдердің сондай қазба нелерімен танысып қарайтын болсақ, олардың ішінде физик ғалымдар, химиктер, биологтар, әрбір саланың бір-бір ғалым нелері жүрген жаңағы. Топырағының орналасу үлгісі, анау мынау. Бізде бір жетіспейтін нәрсе осы. Бағдарлама соңында біз білгіміз келетін бір ақпарат. Осы жылдың соңына дейін Қазақстанда археологиялық тарихи орындарына байланысты бір маршруттар ұйымдастырылатын жоспар бар екен, білім және ғылым министрлігінде. Қандай бағыттар бойынша анықталды ма қазір? Хаттамаға байланысты негізгі бір бағыт жаңағы ақпаратты қолдау. Осы жүргізіліп жатқан жұмыстардың барлығын ақпаратты қолдау болып табылады. Енді әрине мына әр жерде табылған қазба археолог қазбаларымыз бар. Соған маршрут жаңағы траекториясын жасап, сонда жұмыстар жасалып жатыр. Біршама ақшалар бөлінді әртүрлі бағдарламаларға. Енді осы бағытта мінекей үлкен жұмыс басталып кетті. Соған етене араласыңыздар, маман ретінде келіңіздер. Енді жұмыс көп, сол үшін сондықтан бәрімізге жұмыс жетеді. Рахмет көп. Бағдарламаның соңында ең басында көтерілген мәселенің бір шешімін айтып кетейік қазір. Тіршілікті қорғандарының жауапкершілік кімнің мойнында қалуы тиіс? Бұл мәселені кім шешуі тиіс? Тарихи мәдени мұра объектілерін қорғау және пайдалану туралы заңына сәйкес әрбір билік деңгейінде жаңағы жауапкершілік бәрі анықталған. Енді мәселен жаңағы айтып, тіршілікті қорғандағы жағдай жөнінде мысалы оны қадағалау, ескерткішті соңына дейін жаңағыдай сақтау, күту мәселелері заң бойынша жергілікті атқарушы органға жүктелген. Жергілікті атқарушы орган, мысалы, сол жерде Шығыс Қазақстан облысында арнайы дирекция құрылған. Сол дирекция жаңағы археолог қазба жұмыстары қалай жүріп жатыр, оның жаңағы ол біткеннен кейін, ондай жұмыстар біткеннен кейін қандай жағдайда консервация жасалып жатыр ма, немесе қайтадан рекультивация жасалып жатыр ма, оны басқасында жүріп қадағалау керек. Тарихын танымаған тегін танымайды. Сондықтан тарихты жадыда сақтап қалу бұл ұлтты сақтап қалудың ең бір төте жолы. Ұлттық тарихи сананы қалыптастыруға тапсырма берілді, міндет қойылды. Ендеше ағайын, ұлттық құндылықтарымызды ұлықтар уақыт жетті. Қалыс қалмайық. Аман болыңыздар, назарларыңыз сізде болсын.